Ал сәлем, достар, деп. Ассалаумағалейкум, достар! Біз бүгін влог экскурсия, как всегда, алдыңғы видеода айтып отқандай, сол баратын болдық. Бүгін сағат қазір 9 болып қалды сағатымыз. Автобусқа мінетін боламыз. Мына Алдияр. Ассалаумағалейкум, достар, Нұрсұлтан подписчиктері. Сол енді. Все, лайк басыңдар, комментарий жазыңдар. Видео қызық болады деген ойдамын. Бұл еще бір минут, бір серия, екі серия болып шығатын шығар, өйткені ұзақ видео болайын деп тұр. Жолда түсіру керек дегенде ғой. Сол, кеттік. Біз автовокзалға келдік. Қазір ана жерде Ақжол тұр, жалғыз өзі. Танымайды десе. Танымайды дейсің ғой. И деп. Че там, біраз күтіп қалдың ба? Қалайсың, брат? Нешеден бері тұрсың? 8-ден бастап қой. 8-ден? Қазір Ердәулет, Азамат, барлығы келеді. Все, дайынсың ба? Че там, заттардың барлығын алдың ба? Пауэрбанк, барлығын зарядтап. Мә, қолына Все, все, болды ғой. Кетті үйге. Е, автобус келмеген ба? Е, келді, келді, анау ғой. Тура сондай болу керек негізі. 6 ма? Алт, жоқ, алтының жанында тұрған. Е, анау біртүрлі не тұр ғой, цветі. Кеттік, орын алып алу керек шығар, орын болмай қалады. Давай, давай. Сразу кіргізе ме екен, кіргізбей ме екен? Қазір сұрайықшы, сразу. Е, Каспи Голдпен шығара не төлей аласың ба сен? Каспи Голдпен? Иә. Төлей салам. Бола ма? Болады, қуасың ба? Кімде Каспи Голд жоқ қазір? Ал, не айтасың? Естелік болады. Ештеңе айта алмаймын. Әзірге ештеме айта алмаймын. Короче, осындай спринтермен барайын деп отырмық. Білмеймін, осы ма, осы деп отыр. Сыйсақ болды ғой бастысы. Қазір где-то неше бала, бір үш баладай келеді. Алты баламыз ғой общий. Рекет ғой. Рекке кіреді мына видео деп па? Давай. Мына Рек бас, кіреді. Кнопкасын бас сразу. Қош, сау болыңыздар. Келіп жатыр дейсің ғой. Қалайсыңдар? Че там, аналар қайда? Аза. Сендер неге ол жерден түсіп отырсыңдар? Түскен жоқпыз. Енді. Жаяу өттік қой. Жаяу? Қатырасыңдар. Ана келді қарсылар. Қалайсың, брат? Қалай? Қалай? Армеке. Қалай, шоу? Все, дайынбыз. Осы дейді ғой. Бә, тема ғой мынау. Е, артына отырып алайық, өзіміз отырады. А? Ашпай есік. Осы дейді ғой, бірақ анау сұрадым мен ана бір автобустан, осы деп айтты. Е, Осы спринтер деді. тарталдың ба не? А так бізде де бар деп ше. Мә, не істеймін, ана кәдімгі автобус. Че там, жеги? Е, көрсет айтпақшы. Настроение қалай? Екен. Не бар? Не алдыңдар? Бауырсақ алсам. Е, мынау вредный тамақтар ғой әлі ше. Е, базар. Лейс саған алыңдар ма? Өзім шоколад алшы, сенде жоқ әлі. Қаяқтан аламын? Ана жерде магазин бар, ана жерде. Тиын беріңдерші, тиын беріңдерші. Кеттік бәріміз. Не аламыз? Бір ана сникерс пе, бір нәрсе алып беріңдерші. Жүр. Е, қазір мына Ақжолмен келіп. Е, мынау қарап тұрасыңдар ғой. Все. Алдиярға шоколад аламыз деп. Шиуап десейші. Е, Шоколад хочу, шоколад десе. Е, брат, ол асхана. Асхана, ана жерде магазин бар. Соған барайық. Асхананың ішінде болмайды вроде. Аналар қымбат мына магазиндер ше. Опа, анау жабық тұр. Все, кетті. Онда жүріп кетсе енді. Алдияр өзіне үлкен сникерс алайын деп тұр. Құтты болсын сникерсің. Үлкен сникерс берген. Үлкен, үлкен. 350. Ай, молодцы. Довольныйсың ба? Сонда да недоволен десе. Кеттік. Таныстырып. Мен алама деп ғой. Біреу жолда. Не дейсің десе. Е, че там, не түсіріп отырсың ба бұл? Аха. Е, мен не нететін шығармын ше? Бірінші часть, екінші часть ше, өйткені ұзақ болайын деп тұр ше. Болды. Асықпай нетіп. Я, шашлик қой анау. Шашлик па? Мынаның ішінде ме, қалай? Базар жоқ. Шашлик, мынау жолға тамақ. Үстіне майлы тамақтар алдыңдар ма? Майлы жоқ. Нормальный ғой, иә? Жол қалдық, болды, короче. Су бар. Иә, есі жоқ болды. Су менде ғой. Напиток. Салқын ба? Болды онда. Ал. Күні бойы холодильникте жүр. Дидар дей ма? Все, монтажбен нені қойып қоямын, 160-пен. Зу. Сағатымыз қазір 9:30. Нешеде? 10-да жүреді деді ме? Әлі жарты сағат бар екен ғой, асықпауға болады. Қош, байқа деп алсаң. Сол аман есен жетейік, сосын түсіремін ғой скоро. Біз пока күтіп отырық. 9:30, жарты сағаттан кейін шығамыз. Йо, водитель келді, кеттік, жүріңдер. Давайте, жүктеріңді алыңдар. Пакет бәрін алсаңдар. Кеттік, е. Сәтбаевқа келдік. Меня снимаешь? Біз, короче, Сәтбаевқа келдік. 10 минуттай тұрамыз қазір, сосын жол жүреміз. Сосын жездіге соға ма келесінде, сондай ғой деймін. Азеке КЗВ Пока инстаграмы 2 ссылкада сағаттан кейін болады жетеміз. десе. Сол өлең тыңдап отырмын. Өлең тыңдап, қазір тамақ жеймін, шамалы Лейс жеп, шамалы сол естелік болсын деп. Қалай, жақсы түсіріп тұр ма камера? Иә, Все. Четко. Четко болса, четко болсын. О, енді Лейс деген. Че там? Че там? Жерде отырсың ба? А? Че там? Мен вообще сыймай отырмын ше, дұрыс. Біз Ақтасты бұлаққа келдік. Пока түстік, аяғымызды жазып алайық дедік. Осындай жер ғой. Міне, осындай машинамен. Ішінде адам көп. Е, бұлақ бар ма, не кеткен? Кеттік, е, бұлаққа кеттік онда. Қазір бұлаққа барамыз. Как раз сиыр жүр екен ана жақта. Күшті екен, иә, негізі былай. Иә, бар. Түсіп тұр ғой, иә? Иә, түсіп тұр. Ақтасты бұлақ. Ал, біз су ішіп жатыр. Қазір әлі біраз жол жүреміз, бірақ тез жүріп жатыр бала, базар жоқ. Мынау сендер. Бұлаққа барып, короче, қолымызды жуып алайық, өйткені бағана чипсы жегенбіз. Сірне сірне болып кетті қол ше. Мама, тәтті бауырсақтарың жолы, мама. Әке, қалың қара қамшы менің қолым, мама. Әже, алдымен айраныңыздан дәм таттым. Ата, ұмытылмайды берген әр батаң. Үйін салып отыр ма үйлерді? Родной, брат, деймін. Ескі үйлер, родной. Ескі үйлер ма, не мыналар? Қарашы, просто андай пустой болып тұр ше бір. Мыналар. Заброшка сияқты болып тұр андай. Иә, сол ескі үйлер ма, не? Иә. Ха, Ол ең- кезінде жезде адамдар көп тұрған дейді, одан кейін көшіп кеткен ғой бәрі. Жұмыс жүрмегеннен Вообще кейін. қала сияқты жезді. Шамалы, иә, қала сияқты, бірақ жағдай керек. Андай, білмеймін, дамымай қалған не сияқты ше, дамымай қалған. Ауыл ғой. Иә, дамымай қалған. Не дамымаған. Жәрем осындай сияқты ма? Иә. Жайрам қаяқта? Е, Гуччи флип. Алыс па деймін. Жәрем қайда деген, Жәрем жақта дей ма? Қош келдіңдер дей ма? Жаңа мектеп қой. Не, мектеп. Қарағанды тасы шықты. Мектеп мынау. Жезден адамдар түсіп жатыр. Міне. Адамдар біраз түсіп жатыр. Бағана сығылысып отыра алмай отқанбыз, енді қайта орын босап. Иә, кәдімгі босап нетіп қалдық. Алдын етіп қаламыз. А? Қалды ма? Ой, нормально, нормально. Е, осылай отыра беріңдер, өзімізге осылай ыңғайлы. Е, алма, банан. Все, енді. Қазір перекус таксиста чек болады. Иә? Е, түсеміз ана. Жоқ, жоқ, жоқ. Тұрады ғой, 10 минут тұрады. Бұйыртса, енді 1,5 сағат немесе бір сағатта жетіп қаламыз. Пока Жездіде тоқтап тұрық 10 минутқа. Адамдар түсіп, орын босап, шамалы кейін нетіп қалды. Ана аналар күтіп тұр. Сол, достар, Ұлытауда максимально видео түсіруге тырысамын, қызық қылып. Сол үшін бара жатырмын бір жағынан. Стримді скоро жасайтын боламын, сұрақтарыма жауап беремін. Бой жайлы болса да, воздержание, әртүрлі сұрақтар бар ғой, соларға жауап беремін. Стримді күтіңдер, именно осы камерамен стрим жасайтын боламын. Стрим жасай алмай жүрген адамдарға айтарым: өзім бөлек видео шығарамын, қалай стрим жасау керек деп. Все. Бұдан жеп жатсыңдар ма уже? Дәмі қалай, Ақжол? Қалай екен? Е, мына дерзко ғой, е. Иә. Шөлдететін сияқты ғой. Арманға ма? Тұра алмайды ол. Мынау керешке жеп отыр. Мынау Сникерс. Мынау вообще үндемейді. Странный адамбыз өзі вообще. Өзіміздің өлеңді қосып қойдық. Отыр. Адамдар түсіп кеткен. Қазір орын көп. Көке, дауысын сәл шығарасыз ба? Абайлап тағы кездесу қалайлы, жан рахаттанды. Oh, oh, my love. Абайлап тағы кездесу қалайлы. Че там, Арман, қалай екен ол? Жақсы. Е, Сен таулар дерзкий ме? Ну, Тәуелсіздік 47. Білесің ба сол көшені? Жоқ, саған табу керек қой. Адамдардан сұрасай, қалай? Жақсы. Все, давай сол. Е, арттан түсіп отыр ма? Шыда енді кеп қалам. Көзім ілініп.